Қазақстанның біріккен ұлттар ұйымына мүше болып қабылданғанына биыл 23 жыл. Саясаттанушылардың пікірінше, осы мерзімде еліміз халықаралық қауымдастыққа өзінің беделін танытып үлгерді. Яғни Қазақстан алпауыт ұйымның белді мүшесі ретінде өзін дәлелдегенін қазір әлем елдері біледі. Қазақстанның осындай антиядерлік қозғалысқа қосқан үлесі маңызды рөлін ескере отырып, біріккен ұлттар ұйымы 29 тамызды Семей полигон жабылған күні халықаралық күн ретінде бекіткен болатын. Немесе осы жылы Қазақстан ядролық сынақтарды тоқтатуға бағытталған халықаралық біріккен ұлттар ұйымының жанында құрылған халықаралық конференцияның Жапониямен бірге тең төрағасы болып сайланған болатын. Яғни осының барлығы да жиынтығында Қазақстанның жаңа саяси ролін, Қазақстанның жаңа осындай ықпалды позицияда орнап отырғанын көрсетеді. 1992 жылы Қазақстан президенті Орта Азиялық бітімгерлік күштерді жасақтау жөнінде бастама көтерген болатын. Сөйтіп Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары кеңес құрылды. Кейін қазақстандық әскерлер Иракта миналарды жою бойынша әскери операцияларға қатысып, қазірдің өзінде Қазақстан Ауғанстанның ағарту ісіне үлес қосып келеді. Жалпы Біріккен ұлттар ұйымының биік мінберінен бастама көтеруге әрбір елдің өресі жете бермейді. Сөйтіп қазақ елі 2017 және 2018 жылдары Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болуға ниет білдірді. Ең бірінші кезекте мүшелікке өткен елдердің халықаралық беделі өседі. Мұндай құрметке даму көрсеткіші тұрақты елдер ғана ие болады. Ал бұл экономикалық және саяси тұрғыдан пайдалы. Біздің елге деген инвесторлар мен қаржы ұйымдарының сенімі артады.